Сәлем, достар! Бүгін біз 87-беттегі жетінші есептің асы, әсел болсын істейміз. Видеоны көрер басында тіркеліп қойыңыздар каналымызға. Бірінші асы мына жақта 6 метр матадан үш бірдей бала костюм тігуге болады дейді. Біз үш костюм, 6 метр мата. Содан кейін мына жақта бір костюмге қанша метр мата қажет? Бір костюм, белгісіз метр мата. Шешуін біз табу үшін алтыны үшке бөлеміз, сол кезде екі шығады. Сонда жауабы: бір костюм, 2 метр мата. Әсім 6 метр матадан бірнеше бірдей балалар костюмін тігілді. Біз мына жақта 6 метр мата, белгісіз костюм деп жазамыз. Содан кейін ол жақта егер бір костюмге 6 метр, бір костюмге 2 метр жұмсалған болса, онда барлығы неше костюм тігілген? Мына жақта біз 6 метр мата, белгісіз костюм, бір костюм, 2 метр мата деп жазамыз. Және барлық сызбасы: біз мына жақта алтыны екіге бөлеміз, сол кезде мына костюмнің жауабы шығады, үш болады да. Сосын мына бір костюмді мына костюмге қосамыз да, төрт болады. Сонда барлығы төрт костюм тігілген. Енді болса үш костюм, белгісіз мата деп жазамыз. Ал бір костюм, 2 метр мата. Сонда бізде неше метр мата қажет болды сұрағы. Шешуін біз табу үшін біз мынаны мынаған көбейтеміз, сонда мынаның жауабы шығады. Үшті екіге көбейткенде алты, сонда жауабы 6 метр мата қажет болды. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Біздің каналымызға тіркеліп қойыңыздар. Сау болыңыздар!